Қош келдіңіздер каналыма. Бояричник, яғни долана жүреке ем. Бұл тұнбаны дайындау үшін долана жемісін сумен араластырып, блендерден өткізіп алып, сонан соң сүзгіден өткеріп, таза сусынын күніне үш рет ішуге болады. Кішірек ыдысқа 7 ас қасық долананы, долана жемісіне 7 стакан ыстық су құйып, дайындап алу керек. Сонан соң кіші ыдысқа су құйып, қайнатып, ортасына жаңағы дайындап алған ішінде долана мен су тұрған ыдысты ортасына қойып, 10-15 минут қайнату керек. Сонан соң 24 сағат ұқтырып қояды. Осы тұмбаны күніне 1 стаканнан 3 рет ішу керек. Жүректе құрт болатын болса, басқа емге қосымша ем ретінде қолдануға болады. Осы сусынға жусан немесе бессмертник емдік шөптерінен қосуға болады. Жүрек пен қан тамырларына пайдалы. Екінші тәсіл жүрек қан тамырларына көмегі бар жаттығулармен таныстырайын. Тайвань халық емшілігінен алынған. Сонымен қатар өкпе каналдарының ашылуына да көмегі зор. Жас балаларға да үйретуге болады. Тұрып қалудан сақтайды. Оң алақан мен сол иықты. Осы мезетте сол алақан мен оң қолдың астын жеңіл қозғалыспен шапалақтайды. Енді кері қарай. Оң алақан мен сол қолдың астын, сол алақан мен оң қолдың иығын шапалақтау керек. 50-100 ретке дейін қайталауға болады. Ем болсын, дәрігеріңізбен кеңесе отырып пайдаланыңыз.